Республикамыз аймағында жол транспорт хадиселерінің алдын алу, бұқараларымыздың қауіпсіздігін тәмилеу мақсатында Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жол әрекеті қауіпсіздігі басқармасы және жол патруль қызметі отряды қызметкерлері тарапынан арнаулы рейд жұмыстары алып барылды. Өткерілген рейд лажылары тикарынан қопал қағида бұзарлықтар істеп жүрген айдаушыларды анықлауға қаратылды. Рейд лажылар дауымында автомашинасын хүшетсіз басқарып жүрген айдаушылар анықланып, олардың қарсысына тесілі тәртіпте әкімшілік баяндамалар рәсімдестірілді. Қарақалпақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жол әрекеті қауіпсіздігі басқармасы нәубетшілік бөлімінің берген хабарына көре, Нөкіс қаласы Тахиятас гүзәрі бойында екі автотранспорт қатынасуында тоқтасу келіп шыққандығы бойынша мағлұмат келіп түскенлігі себепті уақиға орнына барғанымызда Мерседес Бенц маркалы автотранспорт құралы Кобалт маркалы автотранспорт құралына материалық зиян жеткергенлігін әмде Мерседес Бенц маркалы автотранспорт басқарушысынан спиртлі ішімдіктің иісі шығып тұрғандығы себепті республикалық наркология диспансеріне алып барылып көріктен өткергенімізде 1113 миллиграмм спиртлі ішімдік ішкенлігі анықланды. Ассаламу алейкум. Қарақалпақстан Республика ешқашан ішпен. Эй, сестра, рахмет. С Новым годом, рахмет. Болды. Ой, жүшем. Берген ақылы. Сау. Ой, төртіншем бар ма? Опа. Төртіншіне қол қойып. Пиян ма? Әсі, мағашы пиян ма? Вообще. Әмде бұл айтаушының қарсысына әкімшілік баяндама рәсімдестірілді. Автомашинасы болса, уақытыншалық жарима майданшасына қойылды. Барлық айдаушылардан спиртлі ішімдік ішпестен автотранспорт құралын басқаруыңызды сұрап қаламыз.